Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіз бе? Кәнекей, бәріміз тұрып, шатыр шеңбер жасайық. Қуанасың сен де. Қуанайық, достарым, жарқыраған күнге. Жарайсыңдар, отырамыз. Балалар, кәнекей, суретке қараңдаршы. Келді. Балалар, қараңдаршы, балалар қайда, суреттегі балалар қайда келді? Балаға бақшаға келді. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді кім маған айтып береді? Балабақшада не бар бізде? Ішінде не бар бізде? Ойыншықтар. Жарайсың. Біз жаңа сөздермен танысамыз. Қараңдаршы, біздің топта не бар? Топта есік бар. Қайталаймыз. Есік. Есік. Жарайсыңдар. Тағы да біздің топта терезе бар. Терезе. Терезе. Қайталаймыз. Терезе. Балалар, кәнекей, жаңа сөздерді дұрыстап жаттау үшін дыбыстық жаттығу жасайық, иә? Кәнекей, ік, ік, ік. Эк, эк, эк. Есік. Есік. Зе, зе, зе. Зе, зе, зе. Терезе. Терезе. Өк, өк, өк. Ок, ок, ок. Ой. Ек, ек, ек. Ек, ек, ек. Төсек. Төсек. Лем, лем, лем. Лем, лем, лем. Кілем. Кілем. Жарайсыңдар. Бар, қараңдаршы, менің қолымда металлофон бар, иә? Қазір сол металлофонмен бір жақсы ойын ойнаймыз, иә? Жаңа сөздерді жаттау бойынша ойынды ойнайық, иә? Балалар, мынау не? Есік. Есік. Мынау есік. Жарайсыңдар. Балалар, мынау не?